Давайте. Поставим за? Министерство внутренних дел официально заявляет, что распространяемая информация о пропавших без вести 350 жителях города Арыс не соответствует действительности. Эта информация проходила в первый день происшествия, на нее были даны соответствующие опровержения. Проведенной работой все жители города были эвакуированы и установлены. Пропавших без вести нет. Министерство внутренних дел просит казахстанцев не поддаваться панике и не пользоваться непроверенной информацией, особенно распространяемой через мессенджер, WhatsApp и социальные сети. Распространение заведомо ложной информации в соответствии с законодательством страны влечет уголовную ответственность по статье 274 Уголовного кодекса Республики Казахстан. Официальная информация регулярно распространяется оперативным штабом. Напомним, что в связи с событием в городе Арыс работает горячая линия. Круглосуточно работают телефоны. Необходимую информацию можно получить по номерам 8-72-52-44-94-72. 8-72-52-35-33-66. Жүгіртіп-жүгіртіп? Хорошо. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі ресми түрде Арыс қаласында 350 адамның жоғалғандығы туралы ақпаратты жалған екендігін мәлімдейді. Бұл ақпарат оқиғаның бірінші күні тараған болатын, әрі ол бойынша ол сол кезеңде тиісті мәлімдемелер жасалды. Полиция қызметкерлері мен ұлттық ұлан әскери қызметшілері Арыс қаласының тұрғындарын эвакуациялау мен олардың жеке тұлғаларды анықтау бойынша барлық тиісті іс-шараларды жүргізді. Қазіргі күні Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігі тұрғындарды әлеуметтік желілер арқылы және WhatsApp желісі бойынша таралып жатқан жалған ақпаратқа сенбеулерін және де үрейге бой алдырмауларын сұрайды. Ресми ақпарат тұрақты түрде арнайы құрылған жедел штаб арқылы таралады. Сонымен қатар қоса кететініміз, Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес жалған ақпарат таратушыларға Қылмыстық кодекстің 274-ші бабы бойынша жауапкершілік қарастырылған. Арыс қаласында болған жағдайға байланысты Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаментінде қауырт желісі жұмыс жасайтындығын тағы бір еске саламыз. Тәулік бойы 8-72-52-44-94-72 немесе 8-72-52-35-33-66 телефон нөмірі бойынша қажетті ақпараттарды алуларыңызға болады. Енді орыс